Қалайда еуродан құтылу керек, кәрі құрлықтағы Италия бірыңғай валютадан бас тартудың амалдарын қарастыруда. Қазірдің өзінде мұнда халықтың даусын жинау жұмыстары басталып кетті. Осылайша оппозициялық партия жыл соңына дейін шешуші референдум өткізуді ұсынып отыр. Бұл әрекеттер елді экономикалық дағдарыстан құтқарып, әлеуметтік әл-ауқаттың төмендеуіне жол бермейді, дейді мамандар. Сонымен Италия еуродан бас тарта ала ма? Тілшіміз осыны анықтап көрді. Бұрын біз лираны қолданғанда жағдайымыз әлдеқайда жақсы болды. Тіпті қазіргі Қытайдан да асып түсетінбіз. Өнімдеріміз жоғары бағаланды, сәйкесінше сапасы да сондайды. Қазір бәрі керісінше. Бірыңғай валюта Италияны қатты қарызға батудан сақтап қалған болатын. Сондықтан қолда бар алтынның қадірін білу керек. Қолданыстағы ақшамыздың бұдан басқа да артықшылығы көп. Еуроды қала берген дұрыс сияқты. Бір валютадан басқасына ауысқан оңай емес екені белгілі. Бәрібір бұдан жағдайымыз жақсы болып кетпейді ғой. Еуро аймақ обаста бізді тізерлету үшін құрылған болатын. Қазір бешеден қарызға батудамыз. Ал биліктің бәрі халықаралық институттардың қолында. Италия халқының жартысынан астамы еуродан бас тартуды жақтайды. Бұқаралық зерттеулер қорытындысы бұл көрсеткішті 55% деп берді. Қызығы сол, еуроодақтан көңіл қалған азаматтар саны жылдан жылға көбеюде. Әрине, бұған соңғы дағдарыстардың ықпалы зор болғаны анық. Тіпті Брюссель қанша тырысса да тығырықтан шығу жолы әлі табылмады. Ал Бұқара оған жалпы еуропалық валютаны кінәлауда. Италияда дәл осы мәселенің көтерілуіне Беппе Грилло есімді блогер ықпал етті. Бес жұлдыз қозғалысы оппозициялық партиясының басшысы осыдан үш ай бұрын жалпыхалықтық референдум өткізу жайында қолтаңба жинай бастады. 2013 жылғы сайлау алдындағы Грилоның негізгі бағдарламасы да осындай сипатта болған еді. Енді сол алған бетінен қайтпай істі соңына дейін жеткізбек екен. Бұл үшін ең алдымен Италия конституциясына үлкен өзгертулер мен толықтырулар енгізу қажет. Қазіргі экономикамыздың жағдайына қараңыз. Біздің кейбір зейнеткерлеріміз айына бар болғаны 400 еуро алады, ал елде кедейлік деңгейі 600 еуро деп белгіленген. Жұмыссыздық жағынан да Италия көрсеткіші ең жоғары. Балаларымыз екі қолға бір күрек таппай басқа елге кетуге мәжбүр. Бірыңғай валютадан бас тартқан жағдайда елде не болары белгісіз. Бір белгілісі, еуроаймаққа кіргендерге кері қайтар жол жоқ. Бірақ соңғы кезде Грекияның ұстанған саясаты қарақұрлықтағы көптегендерге екінші дем берді. Алексис Ципрас экономикада күтпеген қадамды жасап, Брюссельде бірталай есеңгіретіп тастады. Бертін келе еуроодақ экономикасы оңтүстік және солтүстік деп екіге бөліне бастады. Әрине, ол соңында жақсылыққа әкелмес анық. Сондықтан одақ басшылар алдымен дұрыстап ойлағандар абзал. Негізі бағытымыздан ауытқып бара жатқан сияқтымыз. Дәл осындай бағыттағы қозғалыстарға Испанияның оппозициялық партиясы да дайындалуда. Олар осы жылдың соңына дейін еуроаймақтан шығуға байланысты референдум өткізуді көздеп отыр. Францияның да көзқарасы осындай. Тіпті Лондонда екі жылдан кейін осы одақтан шығамыз дегенде сыңай танытуда. Бұған қарап, еуроодақтың тек қана Германияға ғана тиімді екенін білуге болады. Өйткені олар осы одақтың арқасында бірталай пайда көріп отыр. Аслан Қаженов, Юлия Гончар, Италия.